Жер реформасы бойынша құрылған арнайы комиссия мүшелері жұма күні Көкшетауға барады. Бұл туралы бүгін ауыл шаруашылық министрінің орынбасары Ерлан Нысанбаев мәлімдеді. Басты мақсат жерді игеріп жүрген шаруалардың жаңа реформа туралы ой-пікірін білу. Дегенмен кез келген азамат жер туралы нүкте.кз порталы немесе қол орталығы арқылы өзін толғандырған сұрақтарды қоя алады. Қазірдің өзінде 1434 нөміріне 5000-ға жуық қоңырау шалынса, интернет сайтқа 700-ден астам сауалмен ұсыныс келген. Нақты бір жақты шешім қабылдау ерте. Қазір ұсыныстар мен пікірлер жинақталып жатыр. Біз бұл кездесуде барлық мәселелерді жан жақты талқылаймыз. Жиынға келушілерге ешқандай шектеу жоқ. Қалаған адам келіп, өзін толғандырған сұраққа жауап ала алады.